Ассалаумағалейкум, бауырлар, қалайсыздар? Сіздермен бүгін мен, Иракос каналы және де Саид Ойырсан. Достар, бүгінгі ең бірінші видеом болмақ менің. Бұл қандай видео болады десеңіздер, бомжик Иракос және де бомждың нөмірі туралы Free Fire'дан видео түсіретін боламыз. Ендеше қойып алайық атымызды. Қазақ атын бәрін қойып алайын, содан кейін жалғастырамын. Неге, достар, барлығын істеп алдық уже. Иракос Ютуб атын барлығын жазып алдық. Жаңа бір рет ойнап көрдім. Бір рет ойнап көрдім, барлығы жақсы, нормально. Үшінші уровеньге дейін көтеріп істеп алдым. Эндрюді алып алдым. Мінекей, қазір вкладка кіріп көрсетейін. Киімдер алып алдым, по идее. Особенно бар сияқты. Так, мына киім. Мына тұра берсін. По идее, бір тұра берсін, нормально. Или опа, не бар екен да? О, нормально. Так, так, так. Так, ештеңе жоқ, бізде әлі бомжбыз. Сондықтан лайктарыңызды басыңыздар, әлі промокодтар жазамын ау деймін. Так, енді ойын бастап көрейік. Бір рет классик ойнап көреміз. Енді басқаша ойнамайды бізде. Қазір басталған кезде жалғастырып. Мінекей, достар, уже, так, басталып кетті. Так, осы жерге түсу керек, бұл жаққа қасына түсе береміз осы жағына. Так, үш төрт кісі келе жатыр қасымда. Мінекей, достар, уже катка басталып кетті. Мінекей, достар, уже нормально лутать етіп алдық. Так, мына жерде бір кісі жүр. Қазір, қазір, опа, хедтарын өйстіп қадап жібереміз. Так, алға қарай жылжимыз. Такс, такс, ананың барлығын лутать етіп, жайлап нелер бар екенін қарап келейік. Ана жерге тағы ана бірдеңе тастап кетті ау деймін жаңағы осы жерге. Қалай еді, дирижабль керек, иә, дирижабль, сол бірдеңе тастап кетті, походу, ана жерге, иә. Так, по идее, двухстволка ма жатыр, бәсе, айттым ғой, двухстволка. Так, стенкалар, төрт стенка бар екен, бәрін алып алайық. Мына стенкалардың бәрін алып аламыз. Так, двухстволкаларды, ак дракондар алып алу керек. Ой, ак дракон деппін, акны алып алу керек. Ема, қағып кеткенші, ема, жынды ма, бірдеңе да, ё-моё, 50 хп қалды. Қайта мотоциклмен қағып, жақсы болып қалды, а то машинамен қақсам, мана өліп қалатын едім. Ема, қайта хпымда 200 хп болып, бір жағынан пайдасы дейді, 150 хп болса, мана өліп қалдым ғой. Ема, кәдімгі құдай сақтап қалып тұр ғой. Ё-моё, айырды ғой мынау, зытып қоятып мотоциклмен қағып кеткен қалай кетті. Так, енді, так, басқа осы жақтарға қарап, құттай заттарын қарап, тезірек аптечка қолданып алу керек. Осы жерлерді қарап алып, ана келіп қалуы мүмкін еді деп, бір жағынан кісілер жүрген сияқты мына жақта че то. Такс, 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 жүгіріп жетіп алайық алға қарай. Так, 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 өйстіп секіріп секіріп жүрмесең, артта басқа біреу басыңа қадап жібереді ғой, алла. Е, так, нормально, нормально, кісілер азайды уже, топ бір алуға шанс бар. Так, оттяжка, бәрі нормально кетіп жатыр. Так, енді үшінші уровень шлем жатыр, үшінші уровень шлемін алып алсақ. Так, алып алдық барлығын. Е, уже біреу атып жатыр ғой, ема, арттан келіп. Мінекей, мінекей, так, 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 опаля. Так, қазір осы жерде жүрік ана, опа, міне, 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 міне. Ой, ой, мына жер өтілмейді екен ғой. Так, мына жағымен барамыз. Опа, так, алдына шыға қояйық, оның алдына шығып алайық. Так, мына жағынан забор бітеліп тұр екен. Е, міне, міне, өзі келатыр как раз. Газ, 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 күт, күт, күт. Ей, басына хедтарын қадап, дерзко килл болды. Екінші килліміз, әрине, шамалылау болса да, чё почём, нормально былай, екінші жылға нормально, өйткені әлі бомждарға былай нормально сияқты, по идее. Сондықтан, достар, енді видеоның ортасы болды уже почти. Қазір біраз уақыттан кейін видео аяқталады, қатты ұзақ болуға да болмайды дегендей кішкене. Сондықтан лайктарыңызды аямай басып, жаңадан ашылған YouTube каналды қолдап, подписаться деген қызыл кнопканы басып, осы каналды қолдап кетейік, достар. Сонда алда көптеген видеолар шығатын болады, маған мотивация болатын болады дегендей ғой, типа. Опа, артта бір кісі жүр, по идее, тауып алу керекпін соны. Так, қай жерде жүрген, ё-моё, мына жерден көрінбейді ғой еще. Е, қай жерге кеткенін байқамай қалдым че то, алға қарай жүріп кете бердім. Такс, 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 қайда, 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 қайда? Так, мына үйдің ішінде сияқты, походу. Жоқ, мына жақтан атып жатыр. Е, е, ема, жаман атты. Е, әне тұр ғой, стенка қойып алайық. Такс, так, так, көріп тұрмын, көріп тұрмын. Такс, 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 ат, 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 ат. Басына, ей, хедтен жабыстырып жібересің ғой сразу. По идее, енді ботты өлтіре өзінше болып, негізі біртүрлі сияқты, по идее, ну нормально. Е, анау қай жерде тұр? Е, байқай алмай қалдым. Так, аптечка алайық сразу. Ах, ё-моё, қайда кеткенін байқай алмай қалдым. Қайда кетті екен? Не ма, ебать, уже екі стенкам қалды. Екі стенкамды құртып тастадым сразу. Ебать, ана қайда кеткенін қарай көре алмай қалдым. Так, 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 походу ана үйдің ішінде. Ол үйдің ішіне кіріп алайық сразу, көреміз ары қарай. Так, е, анау арттан келіп қалмаса болды деп. Так, так, граната да жоқ қой бірақ. Так, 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 граната да жоқ деп едім, по идее. Так, мына ішінде кісілер жоқ сияқты, походу, да. Иә, ол кісілер жоқ мына ішінде, по идее. Или айналып жүр екен? Жоқ, ішінде жоқ. Так, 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 бля, анау мә, ана өзім істем, өзім стенкам екен ғой. Өзім стенканы өзім қорқып жатырмын ғой, біреу келіп қалды ма деп. Так, по идее, боттар стенка қоя алмайды да. Ё-моё, ох, келіп тұр, келіп тұр, келіп тұр. Қас, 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 стоп, ұстап алайын. Ё-моё, чуть чуть қалып еді. Так, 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 по-любому айырамын. Ё-моё, ат, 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 ат! О, басына хедтерін қадам айырып жібересің ғой бәрін. Е, зажимать етіп кетті осы жолы, енді мойындау керек, но сонда да айырып жатырмық қой, по-любому до конца айырамыз ғой. Так, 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 по идее, нормально, лут дерзкий болып тұр. Так, енді осы үйдің ішіне күтеміз ба, соны ойлану керек, по идее. Кішкене лутать етіп или ары қарай барып дегендей жүріп қайтқан жақсы еді негізі, по идее. Анау, опа, ана грибок тұр екен, грибок жеп алайық қазір секіріп. Так, жүгіріп, жүгіріп барып, отыра қалып тек грибок жеп алу керек. Отырып тұрып, отырып тұрып, ата басыңа хедті қадап жібереді. Ол бір бот емес, басқа бірдеңелер болса бар ғой, шын адам болып қалса, қиын ғой, кәдімгідей қадақ тастайды ғой басыңа, маңырап қаласың ғой далада. Так, осы жерде жаңа бір кісі жүрген сияқты, по идее. Ё-моё, қайда кеткен? Походу, ананың артында ол. Ё-моё, стенка қояйын ба? Е, жоқ, қоймай тұра тұрайын, қазір шығып қалса қоямын ғой, по идее. Так, осының артында болды. Ё-моё, қайда кеткен? Так, о, бля, а, жоқ, ё-моё, жоқ. Мында, ана да, мында қайда, қайда онда? Жоқ да, жоқ, қайда кетті? Ё-моё, в общем, таба алмадым достар. Ананы қазір өзі келер. Такс, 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 ананы бәрі өлтіру керек енді. Анау аңдып жүр, по идее. Мен көре алмай қалдым ғой, мана да көре алмай қалдым. Видеодан қарап көру керек, по идее. Видеода қайтып түсірген, қайтадан көріну керек, по идее, видеода. Енді, достар, кішкене бірінші видео болғасын, қобалжу бар болады енді, ол жағынан кешіресіздер ғой деген ойдамын. Енді андай не істемей, артық сөз жазбай, фу, бірдеңе жаман сөздер, комментариялар қалдырмай, лучше жақсы комментарий қалдырып, лайктарыңызды басып, достарыңызға таратсаңыздар, жақсы болатын еді. Бұл енді фу, бот, андай мындай не, аккаунт шамалы деп жазып кетпей ақ қойыңыздар, өйткені бұл новыйдан, жаңа ғана ашылған аккаунт, осы канал үшін және видео үшін ашылған аккаунт. Осы аккаунтты сол осы сериал, то есть осы видеолар, осы видеоның бәленбай бөлімін шығаратын боламын, 10 шақты бөлімін. Сол жиналған видеоның лайкына байланысты салатын боламын кристалдарды. Сол, енді артық сөздер қажет емес. Так, уже кісілерден аз қалды, үште. Так, кісілер өте аз қалды. Так, хопля, кісілер жүрген сияқты, походу, осы шамада. Че то мындай үлкен жерде уже төрт адам қалды, мені қоспағанда. Енді төрт адам қалды деген қалай енді? Негізі бес адам ғой, бірақ мені қоспаған төрт адам, типа сондай. В общем, өздерің түсініп аласыңдар, проблемасы көп, кәдімгі түсіндіретін болсам оны. Так, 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 осы жаққа қарай бару керек, ана аирдропқа қарай ма или жоқ? То кілең фамс осы, әйтеуір жатқан фамс, білмеймін не фамс екен. Так, онда не бар екен мұнда? Походу, ештеңе жоқ. Иә, как всегда, ештеңе жоқ мұнда. Так, лоботтың үстіне шығып алайық та, отырайық. Так, так, опа, папаның оғы да бар, но менде ешқандай папаның несі жоқ. Так, үстіне шығып алайық, шығып алайық, күтейік, күтейік. Так, осы енді лоботтың үстіне жүре тұратын бармын, по идее. Как кісілерде аз қалды уже, 4 кило бар енді. Так, 4 кило, 5-6 кило болып, бір топ бір алып тастасаң, айырады, айырады дейсің ғой сөйтіп. Кілең боттардың арасында ойнап жүргесін, енді бірінші, так, мына үшінші ойын ба сондай уже. Үшінші рет ойнап жатырмын ба сондай, видео түсіріп, қалғандары шықпай қалып жатыр. Дұрыс, осы, по идее, дұрыс шығып жатқаны. Уже соңғы жағына келіп қалды, видеоларды тамамдалуға аз қалды, уже 1-2 минуттай қалды ау деймін, бітеді, по идее, бітеді дегенде қалай енді, ол кісілердің алдына шығып атысуға байланысты ғой енді. Шамамен айтып жатырмын ғой, бір кісі, бір, екі, үш, төрт кісі де қалды ғой, екі, үш кісі де қалды уже. Так, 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 ештеңе алданып керек емес, ол, по идее, қорқып қояды дегендей ғой. Че-то шаг естіліп жатыр ма маған, бірдеңе. Так, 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 қай жақта жүр екен? Осы жақтан қараймыз ба үстінен? Че почем, мына жерде нелер бар екен? Так, рукоятка, мынау. Такс, такс, так, мындай, короче, қажет емес заттар вообще дегенде қалай енді, қажет былай, өте қатты емес та. В общем, өздерің түсініп аласыңдар, проблема сол екен, мен түсіндіретін болсам. Так, уже кішкентай зона қалды. Так, зона менде болса екен, осы жерден күте тұрайық, зона кімде болатынын. Так, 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 күтеміз, күтеміз, күтеміз. Ой, ё, зона менде емес, әдеттегідей. Free Fire маған қарсы Гарена сөйлесіп қою керек. Осы видео түсіріп жатқанда мен ұтатын ғой, кілең боттар шығар деген сияқты. Бірақ Гаренамен сөйлеспейтін бар. По идее, 100 000 подписчик жетіп жатсақ, сөйлесуім мүмкін. Менде әлі, по идее, 100 подписчик жетіп алайын бірінші. Ол үшін сіздер енді, сіздердің арқаларыңызда барлығына жетуге болады, бірінші құдай және сіздердің көмектеріңізбен дегендей. Так, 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 осы шамада көрдім, походу, ананы көрдім. Е, маған, мен бар ғой, көрдім, көрдім, ол мына үйге кіріп кетті, по идее, трехэтажканың, трехкомнатный ішіне кіріп кетті, походу, бар ғой. Е, прикол ұстай ма деп, ана қазір кіріп алып, типа бот қой ана, по идее, прикол ұстап көрмесем, типа анаған, анау мынау деген сияқты, типа. Ой, ё-моё, ё-моё, прикол ұстаймын деп айтсам, ана атпай, типа ойнап эмет жасайын ба деп айтсам, ё-моё, осы жердің тез тез не істеп алайық, аптечка қолданып алайық. Ё-моё, кеміс пе, бірдеңе ғой анау, кәдімгідей бар ғой. Ё-моё, атып тастаған еш жарым ба, бірдеңе. Ё-моё, кәдімгідей бар ғой. Так, достар, енді артық заттар үшін кешірім сұраймын. Так, керек заттың бәрі алынды. Опа, міне, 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 қазір көрді ана. Ой, оттяжка қайда? Ё-моё, оттяжка қайда? Оттяжка, ё-моё. Оф, әйтеуір бір оттяжка болсын тиді ғой. И достар, мінекей, достар, осындай керемет супер бомбический видео болды. Топ тастадық, бомж, бомж номер деген, бомжик Гераклес деген видео болды. Сондықтан, достар, арнаға жазылып, бәрін қолдап кетейік. Пока, пока, чао.